Ертеде бір шал мен кемпір өмір сүріпті. Бір күні шал кемпіріне: «Бүгін маған дәмді бауырсақ пісіріп берші», депті. «Ұн жоқ қой, бауырсақты неден жасаймын?» дейді кемпір. «Қаптың түбін қағып көр, бәлкім жетер», деп жауап береді шал. Кемпір қаптың түбін қағып, 2 уыс ұн жинап алады. Оған қаймақ қосып, қамыр илейді. Домалақтап жайып, ыстық майға қуырады. Піскен бауырсақты терезе алдына қойып суытады. Біраздан соң бауырсақ жалығып, терезеден домалап, жерге түсіп кетеді де, жолмен домалап қаша жөнеледі. Сөйтіп бауырсақ орманға жетеді. Алдымен ол қоян жолықтырады. «Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін», дейді қоян. «Мені жеме, мен саған ән айтып берейін», дейді бауырсақ. «Мен бауырсақ, бауырсақ», деп әндетіп қояннан қашып кетеді. Кейін оны қасқыр жолықтырады. Бауырсақ тағы да ән айтып, қасқырдан да құтылады. Сосын аюға кездеседі. Аюдан да әнмен құтылып кетеді. Осылайша бауырсақ өзін өте ақылды сезінеді. Бірақ жолда қу түлкі кездеседі. «Амансың ба, бауырсақ? Қандай әдемі болып кетіпсің», дейді түлкі. Бауырсақ мақтанып ән айта бастайды. «Дауысың жақсы екен», дейді түлкі. «Бірақ менің құлағым нашар естиді. Тұмсығыма отырып айтшы». Мақтауға алданып қалған бауырсақ түлкінің тұмсығына шығады. Сол сәтте қу түлкі бауырсақты жеп қояды.